Бүгін жеңімпаздарды ата-аналары және жақындары Семей қаласының теміржол вокзалынан құшақ толы гүлдермен қарсы алды. Абай облысының студенттері Тимур Бабенко мен Елнар Жуаспаев мобильді робототехника құзыреті бойынша үздік медальон еленді. Команданың жетекшісі халықаралық сарапшы Күлпан Түсіппаева өзінің кәсіби біліктілігінің арқасында жастардың әлемдік деңгейде үздік нәтиже көрсетуіне үлес қосты. Конечно, это был самый главный. Біз бұл жарысқа өте қатты дайындалдық. Қарсыластардың бәрі өте мықты болды. Әрине, барлық әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған үздік оқушылар. 70-ке жоқ мемлекеттен балалар қатысты. Өте мықты қарсыластардың бірі Жапония мемлекетінен, Қытай, Корея мемлекетінен болды. Прошло все, было тяжело, были. Барлығы өте жақсы өтті. Бірақ жарыста дайындық кезінен де бөлек қиын тапсырмалар берілді. Біз осындай нәтиже көрсетеміз деп ойламадық. Біз бұл жарысқа 90 айынан бастап дайындалып келеміз. Толығырақ айтқанда 9 ай уақыт дайындалдық. Осы уақыт аралығында өз білімімізді жетілдіріп, тек жақсы көрсетуге тырыстық. Айта кетейік, Абай облысынан 4 құзырет бойынша 5 студент халықаралық чемпионатқа қатысып қайтты. Жалпы есепте Қазақстан 7 құзырет бойынша үздік медальон жеңіп алды. Мақпал Жүнісова, Дәулет Айтказинов, Марат Сагенбаев, ТВ-6 телеарнасы.